Атырауда 8 күнге жалғасқан халықаралық фестиваль аяқталды. Турнирдің салтанатты жабылу рәсіміне Атырау облысының әкімі Серік Шапкенов қатысты. Аймақ басшысы халықаралық шахмат фестивалінде жеңіске жеткендерді құттықтап, доданы ұйымдастырушыларға алғысын білдірді. 9 елден 300-ден астам адам қатысты. 8 күннің ішінде Osu'nun bar bilimin tecrübesini osu jarsıka saldı. Sonuçta da Osu'nda bizim festivallerimiz Osu'nda turnelerimiz köp olsun deyip gelip. Osu'na baylanıstı Obus yakındıgı Erkeslerimiz ve Şahmat Federasyonu ve Obus'ta Birlese oturup Osu turnelerde Жалғастырсақ деген шешім қабылдады. Дәстүрлі түрде жалғастырсақ. Сонымен қатар аймақ басшысы доданың ең үлкен қатысушылары 81 жастағы Ағаша Бөкенбай мен 64 жастағы Тапатқан Қабышеваға 250 мың теңгенің сертификатын табыстады. Шахматта есе жібермеген ардагер спортшыларға құрмет көрсетілді. Бұл шын мәнінде қазақтың әрі тартысты өткен 8 күн болды. Іс-шара барысында фестиваль алаңы әртүрлі елдердің тәжірибесі